Мен қазір осы мен жаңа осы үйді ала берсін деді. Так, онда осы үйді ішін бірінші көріп алайын. Аха, мына жақта типа кухня, анау мынау. Түсіндім. Мына жақта типа шай, тамақ ішеді, анау мынау. Ал мына екінші этажда не бар екен? Так, екінші этаждың особенно ештеңе керек еместер. Мына жақта шифры. Ал мына жерде ұйықтайтын жері. Болды. Онда кеттік, мен осы Нупек аға айтайын. Так, Нупек аға қайда екен ол? Мен осы таңғы мә, сағат обед 1 болды ғой, обед. Ой, ана үйді сатып аламын деген болды. Нупек аға, қалайсыз? Рахмет. Е, Нупек аға, мен сізге бар ғой, бір подарок, сюрприз сыйлағым келіп тұр. Қандай? Көзіңізді жұмыңыз просто. Жұмсайтын. Жүр, қолына ұстаңыз. Всё, кеттік. Тезірек барайық та, Нупек аға. Тезірек, тезірек. Нупек аға. Сөйлеңіз болады. Сенің үй ма мынау? Иә. Рахмет. Кім? Енді сіз осы Нубиктен досымды асырап істегеніңізге сізге сюрприз, міне. Аға, келіңіз, таныстырып жіберейін. Мына жаққа келіңіз. Келіңіз, аға. Міне, сіз осы жерде тамақ іше аласыз немесе отыра аласыз, шаршасаңыз. Мына жақта да бір стол бар негізі. Нұрғали. Ал. Сен, мысалы, күнде ана Ойбай. ағаш саласың ба? Ағаш жоқ. Огород жетесің ба? Жоқ. Пышақ аласың ба? Жоқ. Лопата? Жоқ. Ешқандай зат керек емес маған. Аға, қараңыз, сізде осы жерде заттарыңыз бар кухняда. Жақсы ма? А, бірақ ақбас су ішесің ба? Су? Жоқ, ішпеймін. Рахмет, рахмет. Так, жаңа су ішіп келе жатырмын. Аға, келіңіз енді екінші этажбен. Сізде бұл жерде өзіңізде өзіңіз сандығыңыз болады. Мына жерде шифрыңыз болады, иә ма? Мынау не? Олар ма? Білмеймін, бір заттар ғой, тастап кеткен өздері. Аға, келіңізші, таныстырайын. Қара. Так, аға, кеттік. Бұл жерде бізде осындай ұйықтайтын жер, өте керемет, иә. Мына жақта барлық затты көріп енді осы жерде Мынау тұрасыз. не? Мынау не? Шифр ғой. Ашпаңыз. Су тиіп қалады. Все. Енді, аға, сізге осы үйді сыйлағаным үшін рахмет айтасыз ба? Мхм. Мә, саған тағы да жаңбыр жауып кетті ғой. Мен сіздің үйде тұра тұруға бола ма? Болады, болады. Аға, мен сізбен бір әңгімелесейін деп едім. Келіңізші. Сен ба? Иә. Келіңіз. Сіздің деген кім, Нубик деген балаңыз бар ғой? Иә. Сізге осы үйді сыйлады. М? Иә. Сізге Нубик деген балаңыз осы үйді сыйлады. Ей, Нубик аға, тұрыңыз. Мә, балаңызды сыйлағанға талып қалды. Мә, достар, қандай. Ё-моё, қуанып отырсыз ба? Ондай балаңыздан ондай күтпедіңіз ба? Мә, мынау Нубик аға жаман қуанады ғой. Нубик аға, қуанып отырсыз ба балаңыз сыйлағаныңызға? Иә ма? Ма? Кәдімгідей қуанып отыр ғой. Ё-моё, абайлаңыз, абайлаңыз, ё-моё, болды, болды. Балаңыз сыйлағаныңызға қуанатсыз ба? Ма? Иә дейді. Онда, Нупик аға, келіңіз, қол алысып қояйық, сау болыңыз, мен үйіме кете берейін, иә ма? У, дала суық болып кетті. Тезірек үйге бару керек. Ё-моё, тезірек бару керек еді үйге. О, тауықтар жүрсін. Мен тезірек үйге баруым керек еді. У, тоңған, тоңған. Так, қайда, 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 қайда? Так, о, мен үйім мына жаққа жақындап қалдым. Мен қазір үйіме барып бір видео түсіріп тастау керек. Компьютерім, а жоқ, соткамен түсіре салайын. Ғой, ұйықтап.